Allah yüzden eşin diye hasta diyen yelden ben taşa diyen evletten ay kaynar bulak diyen yerden ben ay Jaxlıq tegi ay jamal aman baydan kızımın ay Qalalıq Aqkemeşek analar sayısının alğaşqı kezeñi tanıstırudan bastaldı. Eñbekşi awdanında ötken bayqaudan birinşi orın alğan Ayjamal Jaxsılıqova birinşi kezeñde özin-özi əndeti tanıstırudı jön sanağan. 70 yaştağı apa bayqauğa qatısudağı basti maqsat jastarğa umıt bola bastağan salt dästürdi däriptew dep otır. Analar dodası ayasında ol qazaq qızının bas kiyimi turalı jobasın qorğap, ädil qaz alqalarının joğarı bağasın aldı. Bul kiymeşek endi öte qasiyetti kiyeli uğım qoy kiymeşek. Мечиттеген ақты таңдаған біздің қазақ халқымыз ақ матаның ақтыры біздің ақ жол ақ адал көңіл және денсаулыққа өте пайдалы мысалы мен жаңағы қазақтың қыздарының бас киімдерін көрсетіп отырым осындай бас киімдер той жиындарға күнделікті өмірде киюге дағдылансын деген мақсатта біз өнеге алсын бізде деген мақсатта айтып отырмыз мына әжелердің киім киісі ана қыздардың ұлттық киімдерін осын той жиындарда пайдаланып жүрсе өте ғанибет болар еді деп жаңа елде жоқ тамақтарды көрсетіп отырмыз бұрын қолданылмаған сүмей сүт дегенді көрсеттім мен ол да мысалы енді көріп олар ойпырмай мынандай тамақ бар екен деп оларды істеуге құмарланады үйренеді деп сонда біздің мақсатымыз артымыздағы ұрпаққа үлгі өнеге қалдыру бес кезеңнен тұратын додаға әр ауданнан жалпы 8 үміткер қатысып отыр олардың барлығы арнайы іріктеуден өткен үздік атанған аналар сайыс шартына сәйкес өз өнері кезеңінде Бақытжан Мұстафаевтың ана жүрегі атты қойылымын көрсеткен қатысушы көрерменнің көзіне жас ұялатты сөйледі сонда қазағымызға тән әдет-ғұрыптарды ұмытып баратқан жағдайы бар. Тіптен үлкенді сыйлап, үлкенге жол беру дегенде кейбір жастар ұмытып баратқан сияқты. Соған байланысты біз осындай мәселені қолға алып жатырмыз. Берде көп осы жастарға тәлім-тәрбие беретін өнегелі тірліктері айтылады, көрсетіледі қойылымдарда. Алдымызда әлі келе жатқан 7 мамыр отан қорғаушылар күні бар. Отан қорғаушылар күніне де біздің жоспарларымыз бар. Аталардың арасында, әкелердің арасында осында байқау өткізу. Ондағы мақсатта әкенің бала тәрбиесіндегі рөлін көрсету. Әкенің бала тәрбиесіндегі рөлі бүгінгі таңда жоқтың қасына келді деп айтсақ болады. Байқау қорытындысына сәйкес бірінші орын Қарата ауданынан қатысқан Шоңғараева Шолпан анамызға бұйырды. Ал екінші орында Айжамал Жақсылықова өз қанжығасына байлады. Жүлделеуші орында иеленгендер бағалы сыйлық пен Шымкент қаласының құрметті азаматы атағын алды. Жақсылықова Айжамал апамызды мына бас киімдердің үлгісін керемет насихаттаған апайымыз. Енді жеңіске жеткен аналар республикалық байқауда 3-ші мегаполистің намысын қорғайтын болады. Азиза Мадияр, Владимир Соколов, Рауан Тастамбеков, Нарньюс.